Аурухананың қабылдау бөлімшесіне қош келдіңіз. Біздің бөлімше негізгі емдеу корпусындағы А3 блогының бірінші қабатында орналасқан. Мұнда пациенттер жоспарлы түрде де, шұғыл жағдайларда да госпитализацияланады. Бөлімшеде ыңғайлық үшін барлық жағдайлар жасалған. Тіркеу орны, емшара бөлмесі, хирургтың қарап тексеру бөлмесі. Инфекцияға күдіктілерді оқшаулауға арналған бокс қауіпсіздікке баса назар аударатынымыздың кепілі. Біз тыныс ағзалары, асқазан-ішек жолы және панкреатобилиарлы жүйе бойынша эндоскопия қызметтерін ұсынамыз. Бұған бронхоскопия, эзофагоскопия, биопсия, бөгде заттарды алып тастау және стенттеу сияқты әртүрлі емшаралар кіреді. Егер терапиялық бейім бойынша ауруханаға жатуды жоспарлап жүрсеңіз, сізді Л блогының бірінші қабатындағы қабылдау бөлімшесі күтеді. Мұнда 7 емдеу бөлімшесі, емшара кабинеттері, терапевт және кардиолог кабинеттері мен оқшаулау боксы қызмет көрсетеді. Стационардағы қабылдау бөлімшесі диагноз қою, жағдайдың ауырлығын анықтау және госпитализация қажеттілігін шешуде маңызды рөл атқарады. Біз тәуліктік медициналық бақылау мен білікті медициналық көмек көрсетуге талпынамыз.